Қайырлы күн, достар! Бүгін бізде 10 қараша. Адюка екеуміз Димаштың бесік тойында жүрміз. Димаш менің құрбым және де группаласым Светлана мен Дарханның ұлдары. Біздер Адюкайды 6 жыл күткен болсақ, олар Димашты 7 жыл күтті. Сол себептен олардың қуанышы бізге өте түсінікті. Аңсаған сәбилерінің алғашқы тойын жасауда. Болсын. Мына, Алла қаласа, Димаштың бесік тойы құтты болсын. Артынан інілері, қарындастар ере берсін. Көп балалы ата ана болыңыздар. Мынау арнайы қошемет, ешқандай музыкасыз сіздерге арналады, той иелерінің құрметіне. Иә, бар болыңыздар, аман болыңыздар. Алла қаласа, осы айтылған тойда барша тілек ниеттер періштенің құлағына шалынып, орындала берсін деген ниетіміз, тілегіміз бар. Ендеше, дәл осындай көңіл күймен дастархан төріне, қошеметтің астында, керемет көңіл күймен, керемет қошеметтің астында дастарханға жайғасайық. Қуаныштан қуаныш жалғаса берсін. Тек қана шаршасаңыздар, той деп шаршаңыздар. Мынау енді осыдан бір ай бұрын маған Светлана хабарласқан болатын. «Үсен деген кім?» – дейді. «Мен Үсен». «Үсенсіз ба?» – дейді. «Иә, Алла қаласа, осындай кезде, осындай жерде бесік той, Димаш ұлымыздың бесік тойын жасасақ», – деді. «Жақсы», – дедім. Бірақ бұл кісі айтты: «Үсен, мен асқаннан тасқаннан байғаннан той жасайын жоқпын. Өзімнің ең жақын деген ағайын туысқандарымды шақырып, соларға бір кезде шай беріп, қуанышымды бөліссем», – дейді. Өйткені қазақта бір керемет сөз бар: «Қуанышыңды бөліссең, көбейеді», – дейді. Киіз үй, аяй бар, жүр, көреміз. Кел, пок, пок, пок. Тұр осылай. Кел былай. Адико, былай барамыз. Қызым. Адико, қара, біздер қайда келатырмыз? Аяй. Мынада киіз үйде боламыз қазір. Адикош, қарашы, қандай әдемі. Вау, қара, кір. Мынандай күшті, әдемі киіз үйде отырамыз, а? Күшті екен, иә? Бөпеге ма арналған? Біздің үйіміздің қасында осындай күшті асхана бар екен. Қазақ нақышта осындай киіз үй бар екен. Күшті екен, бір сондай жылулық береді. Күшті, Адикон. Кел мында, қызым. Жаппа оны, Адико. Адикош, жаппа, кел. Ай-ай, салқын ба, не? Қойшы, салқын, но, но, но деп ес жоқ болып жатыр. Кел, мен сені фотоға түсіремін күштетіп. Жан. Ұнап жатыр ма саған? Ей, жан. Саған ұнаса болды. Ай-ай, а, не көріп қойды әдіс. Ай-ай, күшті, иә? Мхм. Ай-ай. Әдікайға бәрі қызық. Көріп тұрмын. Тиме, тиме оны. Тиме, иә, тиме, құлап кетер үстіңе, тиме. Аха, кел мында. Аяйдың қасына фотоға түсіремін, кел. Сен тұр. Иә, ол бүркіт қой. Тоты құс емес, ол бүркіт. Тоты құс. Қайырлы күн, достар, тағы да. Біздер Адюкаймен сыртта серуендеп жүрік. Мынау Адюкайдың 1 жасындағы киген күртешесі. Қазір шап-шақ екен. 1 жасында кішкене жеңдерін түріп қоятын едік. Адюкайдың Айсұлтан есімді бөлесі бар. Ол қазір 11-де, 11-ге толатын үлкен жігіт деуге болады. Сол жігіттен қалған мұра бұл бізге. Кеше жыл болған күртеше сонда. Ол Айсұлтаннан кейін оның қарындастары киді. Енді біздің Адюкай киіп жатыр. Аллаға шүкір. Адюкай, қайда кетіп баратсың? Кіріп бара жатыр тек Адюкай. Мынау бізде 199 бөбекжай балабақшасы дейді. Мындай жазып қойыпты, іліп қойыпты. Сұрап кетейік. Мындай бояғыш бар екен. Міне, мысал ретінде сан алуан түр кітаптар. Көп екен. Кереміз. Иә, не істеп жатсың? Ұнай ма? Маму бар, көрдің бе? Ойыншықтар неше түрлі. Біздің Адюкайдың әлі қуыршаққа, ойыншықтар қызығушылығы жоқ әлі да. Доп, сосын осындай аю жақсы көретін нәрселер. Машинаны да жақсы көреді. Неше түрлісі бар. Дәрігердікі де бар. Дөш, сен мынаны көрдің ба? Жоқ. Көрдің ба? Папа. Мынау не? Мынау не? Не бұл? Қыз. Тоты құс? Тоты құс емес қой, қойшы. Мынау. Үкі. Үкі. Адикон. Мынау не, Адош? Адош, мынау не? Су. Су сиыр, дұрыс. Су дейді, су сиырды. Қара, су су су. Нормально. Ол не? Ой, қойшы, да, қойшы. Ең соңына қойып қойдым, осы шығарып қоймас. Адош, ана қолында не? Анау не? Ол не, динозавр ма? Анау не? Ол не? Иә. Развивашкалар бар бізде. Мындай развивашкалар бар екен. Күшті. Біздер енді мындай бізде бар, мындай бар. Ва! Е, қойшы. Жан. Мындай, мындай бізде бар. Аналар бізде бар. Ол не? Тасбақа, дұрыс. Папа, папа, о, ала, ала, ала. Папа, папа. Ол мықты нәрсе екен, айба, қарашы. Қиын. Қиын, иә. Бірақ артында анау бар сияқты, қарашы. Көрдің бе? Әйтпесе былай, иә, былай мен біз ілесе алмаймыз ғой. Да? Осыны аламыз ба? Осы күшті. 2,5. Жақсы, ой, 2,5 мың ба? Ой, непонятно ғой ұсқындар. Ұсқын емес қой, анау. Бастысы мына мынаумен ана сызылып тұрған нәрсені табу ғой ең бастысы. Білемін, иә. Сосын соны тауып орналастыру ғой. Пайдалы ғой. Ол орысша. Мынау жақсы. Мынандайлар енді бізде болды. Қара, саған папа не береді? Адикон. Не?